Әр таң сайын сіздің шотыңызға $86,400 сомасын салып тұратын банк бар деп елесетіңізші. Және ол әр кеш сайын күні бойы сіз қолданбаған қалдықтың барлығын шотыңыздан алып отырады делік. Сіз не істер едіңіз? Әрине шотыңыздан күнде бір тиынын қалдырмай алып отырар едіңіз. Біздің әрқайсымызда осындай банк бар. Осы банк әр таң сайын біздің шотымызға 86,400 секунд салып отырады. Әр түн сайын осы банк біздің шотымыздан кез келген жақсы іске жұмсалмаған уақытты ысырапқа жатқызады. Бұл банк қор жинауға және қалдықтарды сақтауға мүмкіндік бермейді. Бізге әр күн сайын жаңа шот ашып, әр түн сайын бір күндік сальдоны жойып отырады. Егер күні бойы депозитті пайдаланбасақ, бұл біздің шығынымыз. Еш нәрсені қайтаруға, өзгертуге болмайды. Қалдықтарды ертеңге қалдыруға да болмайды. Біз тек бүгінгі күн депозитімен өмір сүре аламыз. Оның көп бөлігін денсаулыққа, бақытқа және табысқа жаратқан жөн. Уақыт өтіп жатыр. Сондықтан оны күні бойы барынша пайдалануға тырысыңыз. Уақыт құндылығын шын мәнісінде сезінуге болады. Кез келген студент сессия тапсырғанда бір оқу жылының қанша тұратындығын айта алады. Кез келген ана өзі дүниеге әкелген сәби өмірінің бірінші айы қанша тұратындығын айта алады. Апаттық жағдайды басынан өткізген кез келген адам бір секунд уақыттың қанша тұратындығын айта алады. Кез келген ғашық адам өзінің сүйіктісімен кездесу алдындағы күткен бір сағаттың қанша тұратындығын айта алады. Кез келген жеңімпаз оның беделін көтерген бір секундтың 100-ден 1 бөлігінің қанша тұратындығын айта алады. Уақыт ешкімді күтпейді. Сондықтан уақытта оның әр кезеңін, әсіресе қасында өте жақын және қымбат адам болған кезде бағалай білу дұрыс болар еді. Уақыт орны толмас жалғыз құндылық. Ешқандай зат осылай оңай берілмейді және осылай қымбат болмайды. Уақыт ешкімді күтпейді. Кешегі күн бұл тарих, ертеңгі күн жұмбақ. Дәл қазіргі шақ деп аталатын бүгінгі күн сыйлық.